Шардара ауданы мен Арыс қаласын байланыстырып тұрған облыстық маңыздағы жолдың 41 шақырымын күрделі жөндеуден өткізу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Ұзыната Қазақстан достық ауылдарының аралығын қамтитын ауқымды құрылыс биыл шілде айында толықтай аяқталып пайдалануға берілетін болса, жобаның бас мердігері Қызылорда облысының Дорыстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болып табылады. Шардара Арыс Темірлан бағытындағы маңызды жол Шардара ауданына қарасты Ұзыната Қазақстан және Достық елмекенінің аумағы арқылы өтеді. Көлік қозғалысы толасы жүріп жататын аталмыш жолдың 41 шақырымын күрделі жөндеуден өткізу жобасына 2019 жылы тиісті қаржы бөлінген. Нәтижесінде маңызды жол бойында қарқынды жұмыстар басталған. Аталмыш жобаға тапсырыс беруші мекеме Түркістан облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы болып табылады. Ал күрделі құрылысты қызылордалық Дорыстрой мергер компания жүргізуде. Жол салуда ұзақ жылдық тәжірибесі бар мекеме тиісті жұмыстарға арнайы техникалар мен бірнеше мамандарын жұмылдырып отыр. Осылайша жоспарлы істі өз деңгейінде орындап, бүгінде жол құрылысының 36 шақырымнан астамына екі қабаттан асфальт жабындысын төсеп үлгерген серіктестік тиісті жұмыстарды биыл шілде айында толық аяқтап пайдалануға беретін болады. Құрамына кіретін инфраструктуралар 20-10 остановка қаралған автобусқа. Тоқтама нүктелері. Сосын 24 кәрізден қаралған, яғни айтқанда бұрылыс. Съездер ғой, съездер пірмекәне. Жолдың негізгі өзінде келетін болсақ, бірнеше қабаттарда тұрады. Күрделі жөндеу болғандықтан, значит, негізінен жер жұмыстары атқарылады. Әдеп кезде технология сәйкес. Одан соң мынау бірінші қабат дейміз, гравийный песчаный смесь дейді, балас осы төселінген. Одан кейін ШГС дейді, значит, 20-40% пайызында бұрынғы жолдың өзінен өндірілген материал өңделіп қайтадан салынады. Сосын соның үстіне енді агротоп жасалды. Бірінші слой 8 сантиметр қалдығы. Екінші слой, значит, 6 сантиметр қалындығында, және үшінші слой 5 сантиметр қалындығында жүреді. Жолдың келешек екі жағында сол 3 метрден укрепление обочин дейді, қосымша төсеме тастар төселінеді. Жалпы бұл келесі жылдың бас жағында біту керек еді. Біз осы 2021-дің шілде айына жоспарлап отырмыз. Осы таңға, значит, қазіргі есеп бойынша бұған қатыстырылып отырған 100 техника бірлігі бар. Значит, атап айтқанда автомашиналар, экскаваторлар, 150-дей адам жұмысқа қамтылған. Сапа жөнінде енді мен өзім осы тіршілікпен айналысқаныма 44 жылдың көлемінде болды. Сапасы жаман емес бүгінгі таңға. Күрделі жөндеу жұмыстарының нәтижесінде Шардара Арыс Темірлан жолының жүріс бөлігінің ені кеңейтілсе, 41 шақырым аралығына жобаға сәйкес 6 көпір салынған. Ең басты жол құрылысын биыл кестеге сай толық аяқтап шығамыз деп отырған мекеме мамандары жұмыстың сапасына бірінші кезекте басымдық беріліп отырғандығын айтады. Дорыстрой мекемесі бүгінге шейін тиісті жобаның 36 шақырымнан астам асфальтта үлгерсе, жолға төселетін асфальт жабындысы 3 қабаттан тұрады. Нәтижесінде Шардара Арыс Темірлан бағытындағы жолдың күрделі құрылысы нәтижесінде қала және аудан аралық көлік қозғалысы реттеле түспек. Абай Марф, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.